Өңірде талқыланар мәселе көп. Ал біз солардың ең негізгілерін саралап, күрмеуі күрделі сауалдарға бірге жауап іздейік. Қайырлы кеш. Экран алдындағы көрермен, Ақтөбе арнасында ақпараттық сағат бағдарламасы студиямыздың бүгінгі қонағы Ақтөбе облысының бас имамы Серікжан Еншібайұлы. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Қымбатты көрермен, тікелей эфир барысында арнайы сіздер үшін жұмыс істейміз. Қояр сауалыңыз болса, 22 11 55 номеріне хабарласыңыз. Әзірген сұрақтар лиге келіп түскенше, жалпы өңірдегі діни рәсімдердің өткізілуінен бастайықшы. Қандай заңдылықтарға сүйеніп жатырмыз? Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы шығарған пәтуаларға сай келіп жатыр ма осы өңірдегі діни рәсімдерді тойлау мерекелері? Жалпы енді діни рәсім дегенде көбіне біз жерлеу рәсімі дейміз. Одан кейін біздің дәстүрлі рәсімдеріміз бар. Жаңадан сәби дүниеге келгенде атын қою, оны жақырқынан шығару дейміз. Одан кейін сүннетке отырғызу деген сияқты. Әрине бұл рәсімдер бізде өзіміздің сан ғасырдан бер келе жатқан салт дәстүрімізбен біте қайнасып кеткен. Яғни одан бір дәстүрлі түрде, дәстүрлі түрде бізде жаңа айтқандай, ол ешқандай былай айтқанда шариғатқа неге қайшы емес. Әрине бізде дәстүр бар, одан кейін шариғи әмінелер бар. Бізде екеуі біте қайнасып кеткеннен кейін ол былай айтқанда біздің дәстүрімізге айналып кеткен деп айтсақ болады. Оны біз бір діни рәсім ретінде емес, біздің бір ата салтымыз ретінде оны рәсімдерді орындаймыз. Мысалы айтатын болсақ, жалпы ата-ананың міндеті баласына дұрыс ат қою дейді. Ол шариғатта да пайғамбарымыз әлейхиссалам айтады, мынау дүниеге сәби келгенде оған дұрыс ат қойыңдар дейді, азан шақырып. Яғни ертең ұялмайтын, мағыналы, сондай бір ұлы тұлғаларға ұқсасын, сондай болсын деген мақсатта. Немесе бір жаңа бізде де қойылады ғой, ер жүрек болсын, батыр болсын, бір ғалым болсын деп, сол бір ғалым кісілерге мысалы дана болсын, Абай атамыз сияқты деп, Абай атамыздың атын. Бұл шариғатта да осындай мәселелер қарастырылады. Мысалы айтатын болсақ, Алла тағаланың құлы болсын деп, Абдулла деп, Абдурахман деп қой дейді. Немесе ұлы тұлғалар, ұлы пайғамбарлардың аттары беріліп жатады. Бұның бәрі әрине бізде қазақ даласында жалпы бұның барлығы шариғатқа сай орындалады. Бізде қазіргі кезеңде кейбір мәселелер бар. Бұл көбіне жерлеу рәсімдеріне байланысты. Біраз уақыт біз діннен алыстап кеттік. Сол кезде көп адам былай айтқанда шариғатта бар нәрселерді біраз ауыстырып, өзгертіп алған. Мысал айтатын болсақ, мысалы бізде әр Ақтөбе өңірінің өзінде әр ауданда жерлеу рәсімдері әртүрлі. Шалқар ауданына барсақ басқаша, мына жақта Мәртөк ауданына барсақ біраз орыс неге жақын болғандықтан тіптен басқаша. Сондықтан бұның барлығын бір ізге келтіру мақсатында қазір Қазақстан бойынша, бұл тек Ақтөбе болсын, бір ізділікке келтіру мақсатында бізде Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы жанынан осы қабірлерді жерлеу қалай болу керек, оның жаңа айтқандай қабір қазіргі таңда білесіздер, біреу жаңа жағдайына қарай үлкен қорған сияқты қып, сарай сияқты қып тұрғызатын болса, кейбір адамдар қарапайым. Енді осы арада сөзіңізді бөлейін, ашып айтсаңыз, басқаша дегенде бұл шариғат заңдылықтарына сай келмей ме, әлде? Әрине, шариғатта бір адам қайтыс болған кезде оны әрине моланы басып кетпеу үшін қоршау. Енді сыртынан бір қоршау болса, ол қажет емес, ішінен жеке қоршау. Мал басып кетпеу мақсатында. Одан кейін басына бір құлпытас, аты жөні жазу тұр. Құран оқып, ертең бір адам келсе, Құран оқып, әкесінің аты, өзінің аты деген сияқты. Сондай ақ жаңағы өмір сүрген уақыттары жазылып қояды. Сондықтан қазіргі таңда бізде суретін қою тіптен біздің шариғатта жоқ, сурет қойылмайды негізінде. Тек жаңағы бұрынғы біздің құлпытастарды ата бабамыздың қарайтын болсақ та бәрінде аты жөні руы жазылған. Ол тарихта белгілі қазіргі мына жерде. Сондықтан осыны бірізділікке түсіру үшін жалпы әр облыстарда, қалаларында жер беріліп жатыр, әкімшілік тарапынан бізде де міне жер беріліп жатыр ақшаттан.
оған жаңағы сыртынан бір қоршау болады. Ішінде соң кейін жаңа айтқандай құлпытастың үлгісі бір із деп айтқанда бір неде жаңағы ені 50 не биіктігі 1 метр деген сияқты барлығы бекітілді бізде. Одан кейін жаңағы аласа қылып қана кірпіштен жаңағы не орнату жалпы жаңа айтқандай қоршаулынады. Бұл бұл айтқанда не мақсатта? Барлық адам мынау басқа мемлекеттерді қарайтын болсақ барлығы адам жүретін жолы, жаңағы адамдардың жүретін жолы, барлығы бірдей жаңағы болғандықтан бұл жерде бір жағынан бір әдемілікке де, бір тәртіпте, одан кейін жаңа айтқандай сырты қоршау тұрса, сондай ақ жаңағы іші тұрақты тазаланып, оған жаңағы қары шығарылып деген сияқты, бұл бір жағынан бір мәдениет. Ал бізде қазіргі таңда қарайтын болсақ, әр қалай бірінен-бірін тірестіріп, арасынан жүрудің өзі қиын. Тіпті жаңағы сол жерге құрылыс материалдарын тастап кетеді. Кейбір шариғатқа қайшы түсініктер бар адамдарда. Ол жерге апарған затты қайтып алмау керек екен дейді да, құрылыс материалы тастай береді, бәрі қоқысқа айналады. Бұның барлығы шариғатта жоқ. Оның керісінше пайдаланып, ысырап қылмай алып кетіп пайдалануымыз керек мысалы да. Бұл жерде ана құрылыс материалдарынан қалған материалдар ғой, сіздің айтып отырғаныңыз. Иә, сол жерге мысалы сол жаңағы мүрдені, моланы тұрғызғаннан кейін қалған тасап кете береді. Алуға болмайды деген өздерінде бір түсінік пайда болған адамдарда. Иә, ол шариғатта ондай нәрсе жоқ. Бұл жерде жаңа айтқандай көбіне бұл жерде моланы тұрғызудан мақсат мал баспау керек, аты жөні белгілі болу керек деген мақсат. Ал енді қоршау тұрса, аты жөні болса, басқа оған жаңағы қымбат материалдан соғу ол шариғатқа қайшы. Неге? Өйткені бұл кәдімгі белгілі бір қаражатты ұстап тұрғаннан басқа ештеңе емес. Оданша оны жаңа айтқандай үй жоқ кісілерге көмек ретінде, қайырымдылық ретінде берсеңіз, сол керісінше сол қайтқан кісіге сауабы тиеді. Сондықтан қайтқан адамға сауапты амалдар жасауға тырысуымыз керек. Сонымен қатар мынандай мәселе бар. Жалпы бізде жаңа айтып кеттік, дәстүрлер бар. Мысалы, әр өңір айтады, бұрыннан келе жатқан осындай бізде дәстүр бар дейді. Мысалы, Шалқарға баратын болсақ, Шалқарда тіпті қайтқан адамға Құран оқудың, садақа берудің үлгілері басқаша. Мысалы, айтып, ол жерде жаңағы қонағасы деп жатады. Қонағасы қайтқан адамның сол қайтқан күніне. Одан кейін садақа бергенде де бұл жақта жаңа айтқандай тағы да 40 күндік садақасын беріп жатса, одан бір күн бұрын тағы қонағасы деп беріп жатады. Бұл негізі былай қарап отырсақ, біздің салт дәстүрімізде де жоқ дүние. Бұрынғы біздің осы дінге қатысты осы жазып кеткен үлкен кітаптарды оқитын болсақ, қонағасы әрине қайтқан уақытында берілетін, алыстан келген, алыстан мысалы туыс туғандар келеді, оларға жаңағы айтқандай бір ас ретінде берілетін тағам. Сондықтан оны жаңағы айтқандай 40-ына, жылдығына тағы да беру бұл айтқанда артық ысырапшылдық. Қабір мәселесіне қайта оралайық. Егер де кейбір қабірлер мысалы жарылып жатады ғой, немесе тозып жатады, қабырғалары сөгітіліп жатады, оларды қайттан жөндеуге бола ма? Енді жалпы егер жаңа айтқандай мал басып кететіндей, немесе сол ішіндегі мүрде адамның несі көрініп сондай бір дәрежеде не деп атса, оны көрінбейтіндей қылып жауып қойға болады. Ал бірақ жаңартып, қайтадан жыл сайын оны сырлап, немесе олай бұл айтқанда шариғатты ол қажет емес дейді. Бірақ жаңағы айтқандай, қоршаулары құлап қалып жатса, қоршауын қайтадан тұрғызып қойып, ішіне жаңағы түсіп кетіп, бір жаңағы ішіндегі мәйіттің сүйегі көрініп, басқа несі көрініп жатса, соны бір ыңғайластырып қоюға соған рұқсат. Бірақ жаңартып, мынау ескіріп кетіпті деп бәрін сырлап, қайттан бір жылда жаңағы өзіміздің үйімізді жөндеуден өткіземіз, сол сияқты не істеуге шариғатта ол керек емес дейді. Енді бала кезімізде үлкендеріміз айтып жатады ғой, қабір негізінде өзі жермен жер болып ішін түсіп кетуі керек деп жатады. Бұл қаншалықты рас? Бұл енді жалпы мынандай мәселе ғой. Жалпы мынау бұның асыл мақсаты негізінде бізде
көп үлкен ғұлама, осы қазақ даласынан шыққан ғұламалар айтады, менің хабарым ұмытылып кетсін дейді да. Үлкен кейбір үлкен тұлғаларға табынушылық пайда болады кейде. Артынан сол жерде жаңағы тәубе етіп, басқа қылып, Алла Құдайға серік қосатындай дәрежеде болып кетпесін деген мақсатта осылай айтылып жатады. Бірақ біздің қазақ даласында үлкен қорғандардың соғуының басқа тағы да бір мағынасы бар негізінде. Өйткені бұл бізде сөз бар ғой. Бұл жерде менің ата бабамның сүйегі солар жатыр. Атамның басы жатыр дегендей. Осы жерде деп соны дәлелдеу үшін, бұл жер біздікі дегенді дәлелдеу үшін бізде кәдімгідей қорымдар соғып, соны жаңа мықтап көп уақытқа сақталатындай қып соғуының себебі жер дауы болған кезде, шекара басқа болған кезде мұны біздің жеріміз, бабамыз жатыр, атамыз жатыр осы жерде деп. Демек бейіт арқылы. Бейіт арқылы. Бұл тарихта, кітаптарда белгілі, осындай қорған бар дейді, мынандай қорым бар дейді. Бұл жерде біздің бабаларымыз жатыр деп, бұл жер ертең сырттан жау келгенде басқа болғанда біздің жер екенімізге бірден бір дәлел деп сол мақсатта көбіне соғылған. Оны біздікілер, бұл біздің шариғаттағы бір амалымыз, шариғаттағы бір дәстүр екен деп ойлайды адамдар. Сөйтіп оны ары қарай жалғастырады. Бірақ қазір ондай мәселе жоқ қой. Шекараларымыз бәрі анық, барлығы былай айтқанда бекітілген деген сияқты. Кезінде жаугершілік заманда осындай мәселелер болған. Содан туындауы мүмкін. Содан көбіне. Енді тарихшылардың айтуы бойынша біздің жаңа айтқандай, мысалы, үлкен кесене салады бір тұлғаға. Өйткені міне біздің бабамыз жатыр осы жерде, осындай қорым жатыр дейді. Сол қорымның маңайына басқа да қайтыс болған кісілерді жерлей бастайды. Яғни бастапқыда сол жерге бір ұлы тұлғаның, діни қайраткердің бір мүрдесі жатады. Оны жаңа айтқандай жақсылап оған қорған соғады. Бұның бірақ асыл мақсаты жаңа айтқандай жер мәселесі деген. Түсінікті. Құлыптас басындағы суретті айттыңыз ғой. Енді шынменде бұл бізге кеңес үкіметінен көршілес орыстардан қанымызға сіңген әдет қой. Дей тұрғанмен бұрынғы ата бабаларымыздың құлыптасында суреттері болмағанмен белгілі бір адам пішіндегі мүсіндердің бар екендігін байқаймыз, көреміз. Төте жазумен бірге. Осыдан келіп, мынандай ой туады. Мүмкін ол кезде техниканың дамымағандығынан осындай қадамға барған шығар деген. Енді жалпы сурет қоймаудың бірден бір себебі негізінде. Біз енді жаңағы қабірге барған кезде Құран бағыштаймыз. Сурет, тірі жанның суреті тұрған жерде шариғатта. Мейірім періштелер жоламайды дейді. Яғни мейірім періштелер дегеніміз біз енді қайтқан кісіге дұға жасап, бата жасаған кезде періштелерге әмин десін, сол жағы дұғамыз қабыл болады дейді періштелерге. Сонда сол себепте, әйтпесе жаңағы айтқандай, бізде қазіргі таңда сурет қойды ғой, суретке табынып кетеді деген мәселе жоқ. Ондай бір суретке табынушылық ондай жоқ. Тек бір жалғыз себеп, мейірім періштелер жоламайды деген мақсатта. Әйтпесе кезінде, бұрынғы кездерде жаңағы айтқандай, мүсін жасайды, мүсінге табынады. Мысалы, исламның алғаш келген уақыттарында мүлдем мүсін жасауға тыйым салды. Өйткені оған бір табынушылық бар еді. Адамдарда мүсінге табынушылық, пұтқа табынушылық. Ал қазіргі таңда адам ондай бір біздің адам дегенде біздің қазақ халқы мысалы, ондай бір мүлдем пұтқа табынушылық бізде болмаған жоқ. Яғни пұтқа табынушылық біздің тарихымызда жоқ. Біз деген тәңіршілдік дедік, бәрінде жаңа айтқан бір жаратушыға табынып келатырмыз. Сонда бізде ондай мәселе жоқ. Бізде тек қана жаңағы сурет қоймаудың сол періштелердің келмейді соған байланысты ғана. Әйтпесе жаңағы басқа себеп жоқ. Сондықтан егер сурет қойылып қойған болса, оны әрине ол қалды ол солай. Бірақ қоймаған абзал. Яғни қою мүлдем ойбай харам шариғатта ойбай жаңа айтқанда Аллаға серік қосып деп айту қате. Өйткені ол жерде ешқандай Аллаға серік қосып келіп біреуді суретке табынғанша адамдардың айтатыны есімізге аламыз дейді. Еске аламыз. Ұмытылмасын деп сондай мақсатта қояды. Сондықтан тек қоймаудың жаңағы несі сол періштелердің келіп, рахмет періштелердің келмеуі дейді да. Өйткені көптеген риуаяттар бар. Жәбірейіл періште пайғамбарымызға келіп, үйге кірмеді дейді.
Неге үйге кірмеді дегенде айтты. Үйде жаңағы бір жанды заттың суреті бар деп. Сол суретті алып тастағаннан кейін кірді деп айтады да. Сондықтан қоймаған абзал. Елімізде індет әлі күнге дейін басылмай тұр. Осы індеттің салдарынан күнбе күн өлім жетім көбейіп жатыр. Оны өзіңіз де жақсы білесіз. Жаңа жасын шығаруға өмірден озған адамдардың қандай жеңілдіктер беріліп жатыр? Діни тұрғыдан. Енді жалпы біз енді жалпы халыққа осы пандемия басталғалы ескертіп айтып келатырмыз. Көп адам жиналмау, садақасына, басқа жаназасына деген сияқты. Енді адамның, тірі адамның өмірі бәрінен құнды. Барлық сақтық шараларды алып жаңағындай. Босаңсымай жаңа айтқандай. Өйткені енді қаншалықты жаңа қазіргі таңда былай айтқанда осы ахуалымыз жақсарып кетті, жақсарды деп айтсақ десек те, қайтадан көрші аймақтарда қайттан басталып жатқан, күшейіп жатқан естіп отырмыз. Сондықтан бізде де енді аз болса да сол індеттен қайтып жатқан адамдар бар әлде. Сондықтан қазірде де айтамыз, сақтану керек, көп адам жиналмауға тырысу керек. Немесе жаңа адаммен қанша жақын туысқанымыз болса да, сақтық шарасын нетіп, маска тағып, бетперде тағып, көп жақындамауға соған әрекет жасау. Өйткені шариғатта жалпы ол қаншалықты парыз, мысалы жаназаны шығару парыз кипая деп айтамыз. Яғни мұсылмандардың арасынан бір адам болса да соның жаназасын шығарса, басқа мұсылмандардың міндеті мойнынан түседі дейміз. Сондықтан оны жаңа айтқандай парыз болса да басқа арнайы топ дейміз ба, мысалы кезінде бізде тіптен медициналық жедел жәрдеммен келіп, соның үстінде отырып, алыстан 3 метр жерден жаназасын шығарып жүрдік. Яғни ол да рұқсат шариғат бойынша. Жаназасы алдымызда мәйіт тұрғаны белгілі болса, алдымызда оның жаңағы міндетті түрде ашық, бер жақын тұру деген ондай не жоқ. Бір жағынан жаңағы сақтық шарасы ретінде солай шығарамыз. Жаназада жұрттан ұят болады деп дастарханға көп дүниені қойып, ысырапшылдыққа баратындар да бар. Оны да көріп жүрміз. Бұл жайында не дейді? Қазір әзірге хабарласқан көрермен бар екен, содан кейін осы сұраққа жауап берсеңіз. Қайырлы кеш. Ақпараттық сағат бағдарламасында қоя салыңыз. Имамға бір қояйын деген сұрағым бар еді. Мына намаз телевизордың дауысыңыз сәл. Имамға қояйын деген сұрағым бар еді. Намаз шығарғанда молдаға беретін жаңағы молдаға қиын тебені осы әр жерде әртүрлі сұрайын деп едім ғой. Сол дұрыс па, дұрыс емес па? Сұрақ түсінікті ме? Иә, түсіндім. Жақсы, рахмет көп-көп. Жауап беріп өтсеңіз. Енді орынды сұрақ. Бізге де мешітке келіп көптеген осы кісілердің қоятын сұрағы. Жалпы шариғатта осы қайтқан адамдарды, қайтқан өзіміздің мұсылман бауырларымызды соңғы шапарға шығарып салу, ол діни адамдардың, молдалардың, имамдардың өзінің міндеті жалпы. Жалпы енді мұсылманның мұсылман алдындағы міндеті. Алайда қазіргі таңда енді бізде барлық адам діни сауатты емес. Сондықтан арнайы білім алған осы имам, молдалар барып шығарады. Оларға міндетті түрде ондай бір ақы, ондай бір не беру шарт емес. Ал егер өзі сұраса? Ол жаңағы молда сұрап жатса, ол былай айтқанда мынау мешітке тіркелмеген, өзінше жаңа айтқанда өзін бір кәсіпке айналдырмаған адам болуы мүмкін. Тіпті қазір бізде қаншама рет айтамыз ескертіп халыққа. Сіздер молданы бір танысыңызды, өзіңіздің танитын молдан бар деп ала салмаңыз. Ол адамның діни сауаты бар ма, жоқ па, ол білмейсіз ғой. Ертең ол сіз жаназаның дұғасын білмейтін болса, жаназаны дұрыс шығармаса, ол біріншіден обалы сізге де қалады. Өйткені мешітке барып, арнайы жақ имамға, имам сұрап, молда сұрап барса, мешіттен оқыған, жаңа айтқандай рұқсаты бар молдаларды сізге береді. Олар барып сізден ешқандай ақша сұрамайды. Ал енді сұрайтындардың көбісі жаңа айтқандай, ол соны кәсіпке айналдырып алған. Содан кейін тіптен кейбір кісілер ренжиді.
маған осындай бір енді шамасына қарай осылай еңбек ақын деп берсек, оны алсынады деп айтып жатады бізге үйреніп. Сондықтан кез келген адамды молда ретінде үйге шақыруға болмайды. Біріншіден ескертіп айтам барша ақтөбеліктерге. Мешіттен арнайы оқыған, біз кейде молдаларды жинап емтихан алып тұрамыз. Оларды былай айтқанда білімін жетілдіріп тұрамыз. Арнайы 2 айлық курсқа жібереміз Алматыға. Олар үйткені, жаңа айтқандай, білімсіз болса, ол дұрыс жаназа шығара алмайды. Көбісі жаңа айтқандай, Құранды дұрыс оқи алмайды. Мысалы, садақаға шақырады, Құранды қате-қате оқиды. Сондықтан, жаңа айтқандай, еш уақытта молда осынша сұрап атыр екен деп, немесе халық өзі жағдай болмаса да, Алатта жаңағы беру міндет екен деп ойлайды да, тиын-тебен береді өздері. Ойба керек емес, бізге қажет емес деп атса да, ойба мына қабыл болмайды деген сондай бір түсінік бар да. Қабыл болмайды, міндетті түрде беруім керек, алуым деп солай береді. Негізінде ондай нәрсе жоқ негізінде. Тек жаңа айтқандай, бұл қайдан шықты бұл мәселе? Имамдарға, молдаларға, мемлекет тарапынан арнайы айлық жоқ, осындай бір көмек ретінде деп қана шығарылған мәселе. Кезінде мысалы қазақ даласында тарихты оқысаңыз, жақсы түсінікті. Қазір бұл мәселе қайтадан оралатын боламыз. Әзірге хабарласқан көрермен бар, құлақ түріп жіберейік. Саламатсыз ба? Қандай мәселемен хабарластыңыз? Теледидардың даусын бассаңыз. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Менің айтатыным мына иманға, кешегіде құрман айттарда неде менің одас сүбіренім нөмірін алды, одас сүбіренімді несін алды, үйін нөмірін алды, бәрін алды, маған дым көмек берілген жоқ. Мен квартиранттым, баламмен бірге тұрамын. Ешқандай не бермейді, менің алатын мүгедектігім 3-ші группадағы 35600. Оның 23000 квартираға берем, қалған 12000 тамаққа да жетпейді. Мысалы қазір аш отырық. Мысалы ақтөбе имамды қайсысы да ешқандай неметпейді. Кешегінде баламды ойтып күден етіп, әйтеуір оқудан бірінші рет көрпісін, бас киім, аяқ киімін деп ыстық тамаққа қосты біз осы 1-2 күндікте. Бізге дым не берілмейді. Мына дүкенімізді қазын жаба алмай отырық. Үйде мысалы тамақ жоқ, бала суға былғап, судан алып, судан салған неге нетеді. Ұн жоқ, мысалы нан қымбаттап, нанымыз жоқ жейтін. Қалай күнді нетеміз? Мысалы кеше көзім әпереді істеді, әлі бір айда болған жоқ. Қай мекенжайдан хабарласып тұрсыз? Мен Қорайыздан, Қорайыз. Қорайыз. Квартирадан, 20000 квартирада, квартирадан қалған не 12000 жетпейді маған. Жақсы, рахмет. Сауалың түсінікті. Өзге де сұрақтарыңыз бар ма? Басқа жоқ, қалай күн көресіздіңіздер. Мен Батыйманды мысалы қаланың Нұрғатыр мешітті ешқандай көмек берілмейді. Тамақ жағынан, шамал алады, мені дүкеннің қарызын береді, ақша жағынан көмек беріп жіберсе. Жақсы, түсінікті, рахмет көп. Жауап беріп өтсеңіз. Бізде енді жалпы мешіттер осындай көмекке мұқтаж кісілерге әрине қайырымдылықпен айналысамыз негізінде. Бұл енді тек қана құрбан айтта емес, тұрақты түрде. Бірақ бізде атап айтатын болсақ, адамдардың саны өте көп. Мысалы, әр жұма бізде қайырымды жұма деген жұма намазынан кейін қолдан келгенше бір 40 адамға, кейде 50 адамға, мұқтаж адамдарға, мұқтаж кісілерге көмек береміз. Әрине, ол мұқтаждар бізде жаңағы мыңдап кезекте тұр. Оларға былай айтқанда біз түсіндіріп айтамыз. Бізде бұл бір реттік берілетін көмек. Өйткені сіз сияқты адамдар өте көп. Квартирасына, пәтер ақысын төлеу керек. Тіпті жаңа айтқандай, ота жасатуға дейді, денсаулығына байланысты, дәрі дәрмегіне, пәтерді жаңағы банктен неге алған, кредит қалған, соны ай сайын төлей алмай қалдық дейді. Көп осындай мәселелермен бізге келеді. Бүгіннің өзінде біз бүгін жаңағы 50 отбасыға азық түлікпен осылай арнайы шақырып үлестірдік. Дәл сол сияқты бұл кісілердің жаңа айтқандай, егер бізде тұрған болса, неде кезекте және неде. Оған жаңа кезек келген сайын, өйткені бізде бір жолда мың адамға, қанша мыңдаған адамға беруге ондай мүмкіндік жоқ. Өйткені мешіт ол, міне өткен аптада біз киім үлестірдік, жаңағы жыл сыйла деген бір акция болды, қыстық киімдер. Сол кезде де жүздеген адамға киім үлестірдік. Әрине, бұл демеушілердің көмегімен үлестіріп жатқан нелер. Сондықтан бұл кісілер енді құрайлы да ғой.
Сондықтан ол бізде мешітке кеп тіркелген болса, өтініш қалдырған болса, ол міндетті түрде қолдан келгенше көмектесеміз. Демек, сіздің пайымдауыңызша әлі бұл кісіге кезегі келген жоқ. Кезегі келген жоқ шығар. Өйткені өтініштер жаңа айтқанда кезек-кезегімен деп отырды. Енді құрбан айтқа байланысты айтып кетейін. Құрбан айтта бізде биыл бәрі онлайн болды. Онлайн болғанда біз нені етке мұқтаж кісілерді интернет арқылы онлайн не өтініш қалдырды. Сонда кейбір кісілер жаңа айтқанда мен онлайн өтініш қалдыра алмаймын, интернет қолдана алмаймын деген кісілер жаңа айтқандай айтты, онда сіз куәлігіңіздің нелерін беріңіз, өткен ол жерде енді толтыру керек деген сияқты. Солай толтырылды. Бірақ бізде өтініштердің саны өте көп болды. Түскен еттен 2 есе, 3 есе көп болды. Мысалы айтатын болсақ, бізде биыл 6 сиыр дейік, мысалы 100-ден қой сойсақ, оны жаңа үлестірген кезде жетпей қалды бізде. Сондықтан ол кісілер, бұл кісі емес, басқа да қаншама адам бізге жетпеді деген сондай нені айтты. Өйткені біз құрайлыдан бұрын Ақтөбе осы жердегі әкімшіліктің берген тізімдері бар, шынайы түрде мұқтаж деген адамдар бар, жаңағы интернетке түскен өтініштер бар, мүгедектер қоғамы деген сияқты қаншама нелер бар, ұйымдар бар, соларды қамтамасыз еттік. Ал егер хабарласқан көрерменіміз дәл ертең сіздерге барса, өтініш қалдырады, содан кейін беріледі. Көрсете аласыздар ма? Иә, иә. Түсінікті. Хабарласқан көрермен бар екен. Қайырлы кеш. Қандай мәселемен хабарластыңыз? Ассалаумалейкум. Мына ассалаумалейкум. Мен сұрайын деген, мына адамдар енді қазір қаралықтан бір хафистерді шақырып, өздері тазартылады да, бір жерде оқытып. Сонда хафистерге қанша беру болады? Тазарылған үшін. Жақсы, рахмет, сұрағыңыз түсінікті. Жауап беріп өтсеңіз. Бұл кісінің сұрағы жаңа Рамазан айында бізде таравих намаздары өткізіледі ғой. Енді өкінішке орай мынау өткен жылдары 2 жыл қатарынан бізде таравих намаздары мүлдем болған жоқ. Өткізілген жоқ, өйткені карантиндік режим. Ал енді негізінде жаңа айтқандай қари хафиз дейміз ғой, Құранды толық жаттаған. Иә. Қазіргі бұрынғы кезде бізде өзімізден Қазақстаннан біздің қари хафыздардың саны аз болуына байланысты шетелден, Өзбекстаннан, Түркиядан келіп те өткізетін сондай уақыттар болды. Қазір енді бізде өзімізде жеткілікті барлық облыстарда жаңа айтқандай хафыз мешітте қызметкер ретінде барып, мысалы біздің орталық Нұрғасыр мешітінде осы Ақтөбеден шыққан өзіміздің қари бар, Бекжан қари. Ол кісілерге жаңа айтқандай міндетті түрде ондай бір тұрақты бізде қызметкер болғандықтан ондай шетелден шақырмағандықтан, мысалы оған арнайы ақы төлеу міндет емес. Міндет емес. Ал енді шетелден шақырғаннан кейін ол жақтан жаңағы Өзбекстан болсын, басқа мемлекеттерден келгеннен кейін олар жаңағы айтқандай осы Рамазан айында келіп бір ай бойы жамағатқа Құранды толық хатым жасап, оларға жаңағы жамағат тарапынан енді ол міндетті түрде мынанша менің еңбекақым деп ешкім айтпайды. Олар жаңағы бір көмек ретінде сол бір сіздің жаңағы Құранға қызмет етіп жатсыз, бізге жаңағы тарауих өткіздіңіз деп рахмет ретінде ғана еңбекақысы беріледі. Бірақ оны жаңа айтқандай мынанша беру керек деген ондай бір не жоқ, жаңағы белгілі бір. Ашаршылық құрбандарына ауылдарда көп аса құлыптастар қойып жатады. Құлыптас қойылған жерге барып міндетті түрде Құран оқылады. Шариғат заңдылықтарына келе ме? Егер ол жерде мәйіт жатпайтын болса, ол жерде тек белгі қойылатын болса, тас белгі қойылатын болса, Құран оқу міндетті ме? Енді Құранды міндетті түрде бейіттің басында, қабір басында оқу керек деген шарт жоқ. Өйткені Құранды біз Алла разылығы үшін оқимыз. Сөйтіп оның сауабын, Құран білесіздер, әрбір әрпіне 10 сауап. Сол сауапты сол қайтқан кісілерге, өткен ата-бабаларымызға бағыштаймыз. Сондай-ақ ол кісілердің жаңа айтқандай бұл өмірде қате кемшіліктер болса, өзін кешіре көр деп дұға жасаймыз. Сондықтан жаңағы тас белгі қойылып еске алынып өткен құрбандарды еске аламыз. Құранды оқи беруге толық жаңағы рұқсат. Өйткені ол Құран сол кісілердің аты аталып бағышталады. Ол кісілердің мысалы кейбір адамдар бар, мүлдем қай жерде жатқаны белгісіз. Қабірі мүмкін Ұлы Отан соғысында басқа мемлекетте шәйіт болып кетті. Оны артынан Құран бағыштай береміз, садақасын бере береміз. Оның барлығы шариғатта рұқсат етілген. Түсінікті.
Қазір емшілер көбейіп кетті. Онлайн түрде бата беретін емшілер де бар. Батам осындай теңге салсаңыз, батаңыз қабыл болады, осындай теңге салмасаңыз, қабыл болу екі талай деп пәтуа айтатындар да бар. Бұған не дейсің? Енді жалпы бата дейміз, дұға дейміз. Бұл шынайы ешқандай бір ақы күтпестен жасалатын дүние бұл негізі. Былай айтқанда мұсылманның мұсылманға сыртынан тіпті мен мысалы сізге тілек тілесем Алладан, сіздің одан мүмкін хабарыңыз да жоқ болуы мүмкін. Ол ең дұрыс дұға дейді, бата дейді. Сондықтан жаңа айтқандай оның барлығы шариғатқа қайшы. Осынша нетсең бермесең қабыл болмайды, ондай деген шариғатта жоқ. Шариғатта керісінше жаңа айтқандай мысалы ата-анамызды разы қылып сол кісілердің батасын алу. Үлкен ғалым, ғұлама кісілер болса, жаңа айтқандай, сол кісілерге барып, ол кісілердің білімін алып, ары қарай жаңа айтқандай, сол кісілердің ары қарай ұстаз болып, білімді ары қарай басқаларға үйретуге, сол үшін батасын алуға барады мысалы. Немесе, енді бізде жолға шығып бара жатырмыз, бір батаңызды беріңіз деп, сондай бір ауызы дуалы, үлкен қариялардың батасын аламыз. Бұның барлығы шариғатта, мысалы, бір адам бар, күнделікті Алла Тағалаға құлшын жасап жүрген, Алла Тағаланың сүйікті құлы деп білімді адам. Ол кісінің дұғасы, тілегі, батасы басқа адамдарға қарағанда қабыл болады. Сондықтан сол кісілерге арнайы барып бата сұрауым сондықтан. Бірақ ол кісілер еш уақытта жаңа айтқандай, маған осындай батама ақша төле, ондай деген тарихта жоқ. Бұл айтқанда қазіргі кезде әрбір нәрсені бизнеске, жаңа неге айналдырып алу, ақша тауға айналдырып алудың бір көрінісі. Сондықтан ол ешқандай шариғатқа сай келмейді. Мысалы, ма өзіңіз айтып жатсыз, егер молдалар баратын болса, олар ақы сұрайтын болса, оларға бермеуге болады деп жатырсыз ба? Енді өздеріңіздің тараптарыңыздан сіздер оларды тексеріп жатырсыз ма? Енді бізге жаңа айтып айтатын ғой. Бізге де кейбір адамдар шағымданып келеді. Осындай деген молда бізге келді, осындай ақша сұрады, мынандай деген сияқты. Сонда біз ол кісіге айтамыз, сіз мына молда ешқандай мешітке тіркелмеген, өзі былай айтқанда өз-өзіне молда болып жүрген адам. Осыны жаңағы айтқандай бір дүние табудың бір несіне айналдырып. Ол адамды тыюға болмай ма? Ол әрине бізде егер рұқсат етілмеген адамдар діни рәсімдерді жасайтын болса, заң аясында бұларға айыппұл салуға болады. Ол. Әрине, бірінші жаңа айтқандай бізде ескерту жасалады. Бұдан кейін сіз жаңа айтқандай бұндай әрекетке баратын болсаңыз, заң бұзушылық болады. Заң бұзушылық есептеледі. Сонымен қатар білімін тексереміз біз. Ол егер жаназа дұғасын білмесе, Құран дұрыс оқи алмаса, ол байтқандай жаңа айтқанда аңқау елге арамызда молда болып жүргеннен басқа ештеңе емес. Сонда біз ескертіп айтамыз. Тіпті кейбіреулер жаңа айтқанда енді мен өздері шақырды, мен ешқандай оларға не істеген жоқпын деген сияқты уәждерін айтады. Айтамыз, сіз өздері шақырғанда сіз өзіңіз сол міндетті, сол рәсімді атқаруға өзіңіздің біліміңіз жете ма, жетпей ме, Алланың алдында сіз жауап бересіз ертең. Қате оқысаңыз, немесе қате жаназа шығарсаңыз, ана кісіге былай айтқанда жаназасын дұрыс шықпаса, дұрыс жуындырмасаңыз, дұрыс кебіндемесеңіз, ертең қалай жауап бересіз деп, енді уағыз нәсихатымызды айтамыз. Қайталай берсе, жаңа шынымен де бізде айыппұл салуға дейін барған нелер болды, оқиғалар. Жаназа рәсіміне көптеп тоқталып жатырмыз ғой, тағы бір жайтты біле кетейік. Бұрын қайтыс болған адамға, дүниеден өткен адамға оны қимастықпен жоқтау айтатын еді. Қазір көп аса қарасаңыз, жоқтау айтатын адамдарды да арнайы ақы беріп шақырып жатады. Бұл тұрғыда не дейсіз? Енді жоқтау біздің бір жағынан ауыз әдебиетіміздің бір көрінісі ретінде, бұдан кейін екінші жағынан бұл шын мәнінде бізде қазақта сөз бар, артында тіпті жоқтайтын адамы да жоқ. Яғни ол кісіге бір қайғырып, шынайы көңілмен, шынайы түрде қайғырып, сол өзінің әкесін, сол жақынын,
жоқтау біздің бір дәстүріміз бұл. Я сондықтан оны арнайы жалдау, арнайы не істеу деген мүлдем шариғатқа қайшы. Ол бір жаңа айтқандай бір рөл ойнаған мен. Бірдей нәрсе. Сондықтан бұл адам егер қайғыратын болса, оған шариғат еш уақытта тыйым салмайды. Қайғыруға, жылауға әрине Аллаға тіл тигізіп, мені неге алмадың, жаңағы баламды алдың деген сияқты сондай бір дәрежеде шашын жұлып айғайлап, оған әрине рұқсат жоқ. Бірақ жаңа пайғамбарымыз өз балалары дүниеден озған кезде көзіне жас алып, қимастықпен еске алу. Одан кейін енді бізде жаңа айтқандай жоқтаудың тағы да бір мәнісі кім қайтыс болып отыр. Осындай арыстай әкеміз, осындай деп жаңағы басқа сырттан келген адамдар да бірден білет кімнің қайтыс болғандығын, кімнің жақыны мысалы деген сияқты. Соны білдіру мақсатында бір жағынан, екінші жағынан әрине ол жерде сол қайтқан адамға бір жағынан артынан дұға тілек айту. Түсінікті. Хабарласқан көрермен бар. Қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Тыңдап тұрмыз сізді. Қайырлы кеш деген, мына имамнан сұрайын деп едім. Имам мына айтып отыр деген, мешіттен келген кісілер ақша алмайды дейді. Мешіттен келгені де, келмегені де ақшада алып, пакетке сұрап алып кетеді, пакетке салып беріңіз деп. Сосын саласың ұялғаннан қайда жібарасың енді, ойландай не болып жатқанда, өліп болып жатқанда не істейсің? Бересің да, саласың да. Соны какой-то өздеріңіз тариф жасап, мешіттің ішіне төлейтін қылып, чтоб официально все это было деген, солай неге жасамайсыңыз деген. Енді бір сауалға жауап беріп өтсеңіз, қай ауданнан хабарласып тұр, және де бұндай қай мешіттен шақырған имамда, молдада болды? Мен Ақтөбеден хабарласып тұрмын, Ақтөбеден хабарласып тұрмын деген. Қай мешіттен екенін қайдан білемін, балдар шақырды ғой оны деген. Ол бірінші рет емес, мына как мен білетін өзім үйден өліп шыққанда нетті. А былай бөтен үйлерде жүргенде де сөйтеді деген. Пакетке салып беріңізші деп, пакетке салып береді адамдар, қайда барады енді деген. Жақсы, рахмет, сұрағыңыз түсінікті. Жауап беріп өтсеңіз. Енді әрине біріншіден апамыз нақты бізге келіп жаңағы осындай осы мешіттен шақырып едік, осындай адам аты жөні мынандай деп айтатын болсақ, біз әрине ол кісілерді алып ол шара қолданамыз. Өйткені ешбір жаңағы айтқандай барып үйлерден жаңағы садақа сұрауға, жаңағы немесе ақысын сұрауға ешқандай құқы жоқ. Өйткені ол адамдардың өзінің еркіндегі нәрсе. Кейбір адамдар айтады, мына садақадан қалған нелер ысырап болмасын, бұны қазір алады да жаңағы нетеді, сондықтан салып алып кетіңіздер деп халықтың өзіне жаңағы пакет таратып салып алып кетіңіздер дейді. Бір жағынан былай айтқанда сұрап болмас үшін. Ал енді өздері сұрап маған пакетке салып беріңіз деген, ол әрине әдепсіздік. Ол ешқандай жаңа біз айтамыз мешіттен баратын нелерге, молдаларға, сіздер мешіттің атынан барып жатсаңыздар мешітті ұятқа қалдырмаңыздар. Бірдеңе жаңа айтқандай ақы сұрап басқа қылсаңыздар, онда біз сіздерді мешіттің несінен шығарып жібереміз. Мүлдем мұнда мешітте жаңа айтқандай қызмет жасамайсыздар, онда былай айтқанда сіздерді неден шығарамыз біз? Бәрі емес, бірақ көрерменіміз айтып отырғанда бұндай жағдайлар демек бар өңірімізде. Бірақ сіздер оларды білсеңіздер міндетті түрде шығарасыз. Оларға міндетті шара қолданамыз міндетті түрде. Сүндет рәсіміне келейікші. Қазір заманға сай өзгеріп кетті ме? Осы өзгермеді ме әлде? Енді сүннетке отырғызу ата айтып тұрғандай, бұл айтқанда пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның сүннеті. Бізде енді қазақ халқында мұсылман болдың, ер жігіт болдың деген сияқты өзімізде дәстүрге айналған. Бұл әрине мұсылманшылықтың бір белгісі. Одан кейін әрине бұл жаңа айтқандай бұл кезінде бұны былай айтқанда бір үлкен той ретінде өткізу жоқ еді. Әрине жаңа айтқандай атқа мінгізу деп біздің салт дәстүріміз бар, кішкентай болғанда одан кейін сүннетке отырғызу дейміз. Бұл біздің дәстүрімізбен біте қайнасып кеткен. Бірақ бұл жердегі басты не, бұл мұсылманшылықтың бір белгісі екендігі анық. Өйткені пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам кезінде бір үлкен қарт кісі мұсылмандықты қабылдаған екен. Қарт.
Содан кейін сұраған, мен енді сүннетке отыруым керек па деп. Басқа дін өкілі мысалы, жас бала емес, үлкен кісі. Сонда сүннетке отырғаның дұрыс деп жауап берді дейді пайғамбарымыз. Яғни ол мұсылманшылықтың бір белгісі. Әрине бұл сүннетке отырғызу тек мұсылман дін, ислам дінінде ғана бар деп айтуға болмайды. Еврей дінінде, яхуди дінінде де бар. Басқа дін өкілдерінде, мына кітап иелері дейміз, христиан, яхуди дінінде де сүннетке отырғызу рәсімі бар оларда да. Я сондықтан бұны әрине шариғатта арнайы той ретінде өткізу әрине жоқ. Бұл біздің дәстүріміз. Я сондықтан қазіргі кезде енді біздің тұсаукесер дәстүріміз бар, сүннетке отырғызу дәстүріміз бар. Бұның барлығы әрине мынау өсіп келе жатқан балаға бір дұға тілек тілеп, үлкен кісілердің батасын алып, барлығы сол сәбиге жаңа айтқандай сол кісілердің жолын берсін деген мақсатта оны кең көлемде, үлкен көлемде жаңа той ретінде атап өтеміз. Жастарымыздың арасында, намаз оқитын жастарымыздың арасында әсіресе белгілі бір сөздерді араб тілімен айту әдетке айналған. Бұл қуанарлық жайт па, әлде қауіпті ме? Енді бұл біріншіден жастар өте еліктегіш келеді. Бір өзінің досы, жолдасы жаңа айтқандай, жаңағындай сөздерді айтып жүрсе, олар да соны жаңағы айтқандай ойлайды да, бұл мұсылманшылыққа келген адам, намаз оқитын адам осы сөздерді айту керек екен деп. Мысалы субхан алла дейді, оның мағынасын да білмейді кейбір жастар. Жаңағы орнымен айтпайды. Ал негізінде ол жаңағы сөздер араб тіліндегі сөздер. Оны қазақ тілінде де мысалы бәрекелді деп айтып жатамыз. Мысалы айтатын болсақ, иә, бәрекелді деп мысалы бір нәрсе, бір қуаныш, оны жаңағы араб міндетті машалла деп арабша айтып. Енді машалла деген сөз былай айтқанда бір нәрсеге таңданыс білдірген кезде Алла Тағаланың не Алла Тағала не деген көркем жаратушы деген мағынада бір әрбір нәрсені Алла Тағаланың бір күш құдіретінің, соның бір шеберлігінің бір көрінісі деген мақсатта солай деп айтылады. Бірақ оны біз қазақ халқы ежелден оны жаңағы бәрекелді деп, немесе басқа да жаңа айтқанда өзіміз қазақша дәстүрге сай айтып жүрміз ежелден бері. Оны қайтадан жаңа айтқандай арабша айтудың ешқандай қажеттілігі жоқ. Енді бұны әрине бастапқы кезде қауіпті деп айтуға болмайды. Бұл бірақ әрине жат ағымға кетудің бір бастапқы қадамдары негізі. Сондықтан оны жаңа айтқандай мысалы бізде қазақта әдем-әдем сөздер бар. Мысалы бауырым деп айтамыз, ағам дейміз, қарындасым дейміз. Осының барлығын олар міндетті түрде арабша айтады. Ахи дейді, ұқты дейді мысалы. Қарындасым дегенде ұқты деген сияқты мысалы, әпкем деген сияқты. Оны біз өзіміз қазақ болғандықтан әр халықтың, әр ұлттың өзінің ерекшеліктері бар. Тіліміз бар, өзіміздің дәстүріміз бар. Соған сай ежелден бұның барлығы айтылып келе жатыр. Ол міндетті түрде мысалы тіпті дұғаның өзін дұға, Аллаға жалбарып дұға жасаймыз. Әр ұлт өзінің тілінде айтқаны дұрыс. Серікжан Еншібайұлы, ойыңыз көрермендерге түсінікті болды деген ойдамыз. Хабарласқан көрермен бар екен, құлақ түрейік. Саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз, айта берсеңіз. Мен қандай сауалмен хабарластыңыз? Ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам. Қуатты басып, мен тыңдап тұрмын, телевизорды бастым. Ассалаумалейкум жамағаттар. Мына бүгінгі жұма күні келіп, халықпен дидарласып жатқан Серікжан имамға көп-көп алғысымды айтып отырып, Ақтөбедегі тұрған жамағаттарға айтарым. Баршаңызда мұсылман халықсыңдар, баршаңызда сәждеге құлайтын мұсылмансыңдар. Манадан бері артық сөз айтып тұрсыздар жамағаттар. Молданы ақшалат дейсіңдер, молда сұрайды дейсіңдер. Ұстап алдың ба, сол моментте, сол шаруада, сол кезде жазасын беріп айтыңыздар. Ағат сөз айтып, өздеріңізге өздеріңіз кір келтірмеңіздер. Әуелі адам өзін өзі тану керек, өзін өзін тану керек. Содан кейін барып, басымызға іс түскен кезінде, Құран оқытатын кезінде, өлім қаза болған кезінде молданы іздейміз. А былайынша отырған кезімізде баршасын ұмытып кетеміз. А жамағат байқаңыздар, артық сөзге бармаңыздар. Ал енді қадірлі Серікжан имам, еңбегіңізге көп-көп рахмет. Сіз көп мағлұматтар беріп жатырсыз. Алда сізге қуат берсін, әбірой берсін, халыққа осындай жиі шығуға Алла нәсіп етсін. Рахмет. Сізге де көп-көп рахмет, алғысын білдіріп жатыр екен енді.
көрермендерге тосқол бола алмаймыз. Дей тұрған мен шынмен де бір жағынан діни сауаттылықтың аздығынан да шығар, мұндай қателіктерге көптеген тұрғындардың жол беріп жатқандығы. Енді әрине халық негізі сауаттанып келе жатыр деп айтамыз. Өйткені көптеген жағы бұрынғы кейбір рәсімдер, нелерде де өзгерістер бар деп айтамыз. Мысалы айтамын, бұрындары жаңашылдық бар. Я жаңашылдық бар, мысалы айтатын болсақ, бұрындары мынау садақаның ас мәзірі бір тойға ұқсап кетіп еді. Оны бұрындары осыдан 3-4 жыл бұрын менің алдымда Төле би имам кезінде қолға алынды. Оған арнайы ас мәзірі жасалынды. Оны халық құптады. Қазіргі таңда садақада жаңа айтқандай той сияқты емес, қарапайым ас мәзірімен өткізіп жатыр. Белгілі бір заңдылықтар сақталып. Иә, сақталып жатыр. Сондықтан болашақта да халық түсіндіретін болсақ, олар да былай айтқанда құптайды. Өйткені жаңа көбісі жаңа білместікпен болады. Жаңа айтқандай, енді әркім өзінің садақасына немесе жаңа айтқандай бір діни рәсімдерді білімді адамның келіп өткізгендігін қалайды негізінде. Білімді адам болсын. Кейде тіпті келіп кейбір кісілер айтады, мына бір имам шақырып едік, осылай деп айтты, мен оны былай деп естіген едім, мынау қате жасады ғой деп, өздері де қателігін кейде біліп жататын кісілер де бар. Сондықтан жалпы халыққа, жамағатқа айтарымыз, негізінде шынымен де білімді имамдарды келіп мешіттерден алып, солар сол діни рәсімдерді өткізгені абзал. Ол өйткені бізде рәсімдерді Алла қабыл етсін деп жасаймыз. Рәсім жасадық болды деген емес, Алла қабыл етіп, шын мәнінде жаназаны дұрыстап шығарып салу, басқа да садақамызды дұрыстап Құранын оқып дұрыстап бағыштайтын болса, сол кезде ол қабыл болады. Ол қате-қате болса, оның былай айтқанда әйтеуір ниетіміз түзу ғой деп кейде айта саламыз, бірақ ниетпен қатар жасап жатқан іс-әрекетіміз, амалымыз да шариғатқа сай болу керек. Көп дүниеге тоқталып өттік, енді айтылмағаны да бар шығар оның арасында. Дей тұрғанмен, алдағы уақытта қандай діни мерекелерді, діни рәсімдерді өткізу жоспарда бар өңір бойынша? Енді жалпы бізде діни рәсімдер дәстүрлі түрде өзіміздің мұсылмандардың мейрамдары бар, білесіздер. Ол енді тұрақты жыл сайын атқарып келе жатыр. Енді сондай-ақ енді бізде жаңа айтқандай әлі мынау жерлеу рәсімін бірізділікке түсіру мақсатында міне жер бөлініп отыр. Осы жерге жаңағы қалай шариғат талабына сай жерлеу керек, осының үлгісін көрсететін боламыз. Арнайы жерлеп. Ол жерде жаңа сыртынан қоршалады. Ол әрине әкімшілік тарапынан да, қала әкімшілік тарапынан да жаңағы қоршауына, қарап отыруына көмек берілетін болады. Бірлесіп жасап отырмыз өйткені біз. Сонымен қатар жалпы мынау жаңа айтып кетті ғой, көптеген адамдар молдалардан шағымданады. Біз сонда тұрақты жаңа айтқандай молдаларға емтихан жүргіземіз. Шағым түскен молдаларды арнайы жағы бізде қазір әдеп кеңесі құрылған муфтият тарапынан. Әдеп кеңесі ол біліміне, киім киісіне, кейде бізде жаңа айтамыз дұрыс жағы сөйлеу мәнері. Иә, мынау сөйлеу болсын, киім киісі болсын, оған мән бермейді, барып жаңағы рәсімдерді өткізеді. Сондықтан бізде киімнің де үлгілері бекітілген ғой бізде. Шапанның үлгілері, қалай киініп шығу керек, барлығы жағы. Сондықтан соның барлығына әдепке сай болуын қадағалап отырамыз. Хабарласқан көрермен бар екен, тыңдап жіберейік. Қайырлы кеш. Алло, қайырлы кеш. Айта беріңіз. Мына имам Сержан имамға айтайын деп едім. Өзінен сондай ыстық кісілерге деген жауыватыр деген, сондай сөйлеген сөзі очень грамотно, өте жақсы сөйлеватыр мына имам деген. Осындай программа, передача молырақ болса, мына жастар соны тыңдап біліп деген жаңа пістірмек, сау кетер нелерді. Қазір біздің жастардың көбісі деген білмейді ғой ондайды деген. Әке шешелер бар адамдар может айтар деген, әке шешелер жоқ адамдар білмейді ондайды деген. Жақсы, рахмет. Мына өте көп көп рахмет, өте риза болып жатыр. Бақытты бол айналайын деген. Алтын күн тусын. Енді мәселемізге қайта оралайық. Жалғастыра өтсеңіз.
Енді сондықтан біз сол жалпы бізде білесіздер діни басқарма тарапынан бірнеше құжат қабылданды. Имамның тұлғалық бейнесі, одан кейін мұсылмандардың жағы тұр сипаты, олардың әдебі деген мақсаты, одан кейін міне зиярат әдебі құжат қабылданды. Мысалы бізде киелі орындар бар. Оларға барған кезде біз қалай Құран бағыштаймыз? Қалай жаңа айтқандай дұға жасаймыз? Кейде жаңа барып, ол жерге жаңа айтқандай шариғатқа қайшы әрекеттерге барып жатамыз. Ол да арнайы құжат ретінде қабылданды. Қазір біз имамдар болып, біздегі мысалы тарихи орындар бар, киелі орындар бар, үлкен жаңа діни тұлғалардың, батырларымыздың жатқан кесенелері бар. Соларға арнайы барып, үлгі ретінде жаңағы көрсетіп отырмыз. Тіпті рухани туризмді дамыту мақсатында мүфтияттан Дархан Дала деген арнайы жоба қабылданған, туристік жаңағы рухани. Өйткені бізде мысалы үлкен бабаларымыздың басына барған кезде, сіздің ойыңызды түсіндік, сөзіңізді бөлейін. Демек, бұрынғы ата-бабаларымыздың бейіттеріне қарап, қазіргі салынатын мүмкін алдағы уақытта іргесі көтерілетін молалардың да пішіні соған ұқсас болуы керек дейсіз ғой. Енді бір жағынан қазақи дәстүр, қазақи үлгі дейміз. Одан екінші жағынан мынау зиярат мәселесі бұл жерде. Зияратпен қосып, зиярат. Яғни барып, сол жерге Құран бағыштап дұға жасаудың да бір үлгісін шариғат шеңберінде қалай жасауымыз керек. Соны да бізде қазір арнайы көрсетіп жатырмыз. Түсінікті. Енді бүгінгі сұхбат алаңына келіп, сұхбат білдіргеніңізге көп-көп рахмет. Барша көрерменнің атынан алғыс білдіреміз. Қымбатты көрермен, ақ пен қараның ара жігін ажыратып ой салу біздің міндет, ой түйіп шешім қабылдау өз еншіңізде. Осымен біздің бағдарламамыз аяқталды. Амандықта кездескенше.